Hello everyone. Let's start today's lesson. Open your student's books at page 25. The theme of lesson, possessive adjectives and the possessive pronouns. Please read the table and say the possessive adjectives in your language. We use possessive adjectives before nouns to show that something belongs to somebody. This is my school bag. The relationship between two or more people. She is our teacher. We use possessive pronouns to show ownership. They don't go before nouns. This is Jake's football. It's his. Оқушылар, бүгін біз жіктеу есімдіктерінің possessive adjective, тәуелдік сын есімдер және тәуелдеу есімдігі туралы сөйлесеміз. Possessive adjective, тәуелдік сын есімдер. Possessive pronouns, тәуелдеу есімдіктер. Қазір біз жіктеу есімдіктерін білеміз, е, оқушылар? Мен, сен, ол, ай... Мен, you, сен, he, ол, she, ол, it, ол, we, біз, you, сіздер, they, олар. You бізде екі рет қолданып тұр, жекеше және көпше түрде де сен, сендер, сіз, сіздер дегенде біз you деген сөз қолданамыз. Ал енді бұлар тәуелдік сын есімдіктер. My, your, his, her, its, мен, менің. Тәуелдік сын есім менің. Ал енді бұл оқушылар тәуелдеу есімдіктері менікі. Mine, yours, his, hers, ours, yours, theirs. For example, this is my car. Бұл менің көлігім. This car is mine. Бұл көлік менікі. Тәуелдеу сын есімдер мен есімдіктерді қалай ажыратамыз? Тәуелдеу сын есімдері, міне, тәуелдеу сын есім my. Тәуелдеу сын есімдерінен кейін міндетті түрде зат есім болу керек. Себебі ол затты сипаттап тұр. Ал енді тәуелдеу есімдігінен кейін ешқандай да сөз қолданылмайды. Себебі ол тәуелсіз өзі тұрады. My бұл тәуелдік сын есім, ал mine деген тәуелдеу есімдік болып табылады. Келесі мысалдарға тағы да көңіл аударайық. This is your dress. Бұл сенің көйлегің. This dress is yours. Yours бұл көйлек сенікі. Көрдіңіз бе оқушылар? Тәуелді есімдіктен кейін ешқандай да сөз қойылмайды. Yours сенікі. Бұл тәуелдеу есімдігі болып табылады. This is his pen. Бұл сенің қаламың. This pen is his. Бұл қалам сенікі. Біз осылай оқушылар тәуелдік сын есімдермен тәуелдік есімдіктерді осыған қарап ажыратамыз. Тағы да айтып өтемін. Оқушылар, естеріңізде сақтаңыздар, тәуелді сын есімнен кейін міндетті түрде зат есім қолданылады. Сонда біз бұның тәуелді сын есім екенін білеміз. Ал енді тәуелдік есімдіктен кейін ешқандай да сөз жазылмайды, қойылмайды. Себебі ол тәуелсіз өзі тұрады. Бұл есімдік болып табылады. Біз осылай екеуін ажырата аламыз.
Exercise 7. You have to choose the correct word. 7-ші жаттығу. Сіз мына жерден дұрыс сөзді табуыңыз қажет. Қара мен жазылған сөздердің қайсысы сөйлемнің мағынасына қарай дұрыс келіп тұр. Мына кестеге қарай отырып, ол тәуелдік сын есім бе, немесе тәуелдік есімдік пе, мына кестеге қарап отырып, мағынасына қарай таңдап шығамыз. Мысалы былай. Ол және оның ағасының иті бар. Оның және оның ағасының иті бар. He немесе his. He ол, his оның. He has got scarf. Оның шарфы бар. Бұл жерде енді есімдік кетіп тұр. Ешқандай да сөз қойылмаған артына. Біз сонда his-ді таңдаймыз. Бұл оныкі. Ары қарай оқушылар, өздеріңіз мына қарамен жазылған сөздердің біреуін таңдау арқылы сөйлемдерді дұрыс сөйлем ретінде құрастырып жазыңыздар. Today's next grammar. Біздің келесі ереже. Plurals. Көпше. Plural nouns. Көпше зат есімдер. Noun. Зат есім. Біз жекеше және көпше түрдегі зат есімдерді білеміз. Я, оқушылар. One doll. Бір қуыршақ. Two dolls. Біз зат есімге S әрпін жалғау арқылы жекеше түрдегі зат есімді көпше түрге айналдырамыз. Doll қуыршақ, dolls қуыршақтар. Ал енді бізде мынадай ережелер бар. Соған көңіл аударуымыз қажет. Тек қана барлық зат есімнің артына S жалғай алмаймыз. Бізде мынандай нақты ереже бар. Осы ережеге бағынуымыз қажет. Егерде зат есім зат есімнің соңғы әрпі S, SS, SH, CH, X, O әріптермен аяқталып тұрса, оған ES жалғауын жалғау арқылы көпше түрге айналдырамыз. Мысалы былай, бас. Бас деген сөздің соңғы әрпі S пен аяқталып тұр. Біз оған тағы да екінші S-ті қосалмаймыз көпше түрге айналдыру үшін. Біз ES қосамыз. Бас, басыз. Class, classes. Toothbrush, toothbrushes. Келесі, noun, зат есім, егерде Y әрпімен аяқталса, мысалы былай. Той, Y әрпінің алдында дауысты дыбыс болса, біз оған S жалғау арқылы көпше түрге айналдырамыз. Мысалы, той, тойс, бой, бойс. Ал егерде зат есім Y әрпімен аяқталып тұр, дәл осылай. Бірақ сөйлем, мысалы міне, city, cities. I, ES жалғауы жалғау арқылы көпшеге айналдырамыз. Неге біз мына жерде S жалғап көпшеге айналдырық, ал мына жерде біз неге I, ES жалғауымыз керек? Себебі Y әрпінің алдында дауыссыз дыбыс тұрса, біз мына Y әрпі түсіп қалатта I, ES жалғау арқылы көпше түрге айналдырамыз. Және маңызды бізге не? Irregular plurals. Бұрыс зат есімдер. Бұлар түбірімен өзгеріп кетеді. Себебі бұрыс. Man, men. Ер адам, ер адамдар. Woman, women. Әйел адам, әйел адамдар. Child, бала. Children, балалар. Бұлар оқушылар. Бұл сөздердің артына ешқашанда S, ES жалғамаймыз. Бұлар бұрыс зат есімдер деп аталады. Осы сөздерді естеріңе сақтаңыздар. Your home task exercise 9. You have to write the plural nouns. Үй тапсырмасы 9-ші жаттығу.